Еліміздің ең басты байлығы халықтың бірлігі. Мұны Қазақстан Халқы Ассамблеясының 31-ші сессиясында президент атап өтіп, қоғамдық институт өкілдерінің алдында бірқатар тапсырмалар жүктеген болатын. Елімізді мекендеген сан этностың басын біріктіріп, айрандай ұйытып отырған ұйым мемлекет басшысы жүктеген міндеттерді орындауға сақадай сай. Теріскейліктерде маңызды істен шет қалмақ емес. Жыл сайын ассамблея өкілдер алдында бірқатар тапсырмалар жүктеледі. Бұлғы жылғы сессияда да солардың бір талай айтылды. Ең басы ол еліміздегі татулық пен тұрақтылықты, ұлтаралық келісімді сақтау. Ал бұл бағытта қоғамдық институт өкілдері онсыз да көп шару атындырады. Бүгіндері облыстық Қазақстан халқы ассамблеясына 28 этномәдени бірлестік қарайды. Бұдан бөлек институтта медиация және ақсақалдар кеңесі сынды тағы 13 ұйым жұмыс жасайды. Қазақстан гостеприимная страна была. Қазақ арқашан қонақжай халық, бір кездері өзге ұлт өкілдерін қазақ жеріне қарсы алып, бір үзім нанмен бөліскен. Сондықтан елімізді мекендеген сан ұлттар осынау жақсылықты ұмытпайды. Біздер бір атаның балаларындай тату-тәтті өмір сүреміз. Және бірлесіп туған жеріміздің дамуы үшін өз үлесімізді қосамыз. Возрождение солтүстік Қазақстан неміс қоғамы да этносаралық келісімді сақтауда бірталай жұмыс атқаруда. Бүгіндері мұнда тіл үйренуге арналған 6 топ, тағы шығармашылықты дамытуға бағытталған 23 үйірме бар. Ассамблея действительно выполняет объединяющую функцию. Ассамблея шынымен де барлығымызды біріктіретін біріге институт. Онсыз барлығымыз жан-жаққа тарап кетер едік. Ал қазір бір-бірімізбен араласып, өзге ұлттардың мәдениеті мен тілін, дәстүрін үйрене аламыз. Көптеген іс-шаралар өткіземіз. Олар одан сайын достығымызды нығайта түсуге септеседі. Татулық пен келісім ел дамуының басты бағыты болып қала бермек. Осыдан ақ қоғамдық институт жұмысының маңыздылығын аңғаруға болады. Мағжан Ахмадина, Наталья Аитова, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.